Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар жамағат. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Аға, осы деген енді пәтерден пәтерге көшіп жүрсіз. Осы пәтерге келіп, қазір енді біраз тұрдыңыз. Енді бұл көппен жалған пәтер деп отырсыз. Бірақ деген осы үйге деген адамдар келіп, сыймайды. Мына жерде бір жерде тұрып, қонып, орда ашқан тағы болмайды. Сондықтан жаңа кіші орда ашып отырсыз жақын жерден. Соған бұйырып тұр. Осы кіші орданы қалай ашады, соның бір ережелерін айтып кетсеңіз. Жалпы мына орда туралы бұл кезінде, ауылдың кезінде нұрдың қуаттылығы сол кезгілген адам көшеден ұстап алды да, баяғы мына Совет үкіметінің кеңес үкіметінде көшеден алып мына өзге ұлтты партияда көбейту керек дейді. Соның шешені бар, орысы бар көшедегі ана алғаштарды ұстап алады да, сөйтіп партияға неғып соны бір дәріптеді ғой. Сөйтіп оны жаңағы соны аяқ астынан көтеріп талайын беделі көріп кетті жаңағы өзге ұлттардың сырттан бір үкім келді. Соны сол сияқты мына ата жолында да осындай бір ол науқаншылдық қой, осындай науқан болды да. Ал жүрек ашу керек деді де көшеден ұстап алып болсын оның ана дұрыс па оның шариғат оған қараған жоқ, бәрі керемет аяқ астынан бәрі аққу болды, сұңқар болды. Осында енді сонан енді шында бір мен де таңғалатынмын, осылар қалай не құдірет деп бәрі қасиет болып кетті. Дін білмейтін ана біреудің жарасын сипап жіберемін жазылып кетті дейді анау дейді. Сонан соғасын батаны сылқып тұрады, тырнақ деген сояу деп мен осыған қарсы болдым сол кезде. Сол қарсы болып соны айтқанымнан осыдан мен енді бір оппозиция болдым да, ата жолының ішінде 99% маған қарсы болды. Бұл әлі кезген тоқ берген деген өйстіп ата жолын бүлдіруші деді. Сонда өзіміздің мына имамымыз болды шал ата жолында. Жинап алып тоқ көрген достан ата жолын шығарып ұстаймыз деп мен соған ерегісіп мәшинем жолда бұзылып қалып ана сөйтіп жүретін. Осындай бір үлкен не болды да, сонда мен ойлайтынмын бұл қалай деп. Сөйтем мына жолда сынаққаннан кездестірмейді да, мен барып айтайын деймін да, бұл не сендердің жекеменшігіңдер, бұл партия ма ата жолын деген ол құдайдың бізге түсіргенесі ғой. Оған сендер сендер құдай болдыңдар ма мен шығарып тастайтын деп деген сондай кездестірмеді де. Осындай сол соғыс әлі кезге дейін жалғасып жатыр ғой. Соның бір шылауы шығар әлі мына кешегі қордыда әңгіме қылып ананды әңгіме өтіп, бірақ айналып келгенде біз сол орданың мән мағынасын қалыптырасты білдіргенде осыны құдай біз жетелеп соны көрсетті. Оны орда деген хикмет екен. Біз ана бөлек мен енді бір Алматыда бөлек біз соны ордан бөлек салдық. Сонда қаншама мына көтерілген ауруларда емделді. Ол емес, сонда ол орданың құдіреті сол кезде түсетін. Орданың түңілігі жалып қалмасын, жабылып қалмасын деп мен бұл неге бұлай түсе береді түңілік. Сөйтсе мына орда ол кезде мына есіктің алдында құдыққа маған неғылды, соны құдықты қазым. Қазір сол әлі тұр, бірақ енді балдарым оны көміп тастамасын білмеймін енді. Соған мына найзағайдың өзі соған түсетін. Сөйтсе мына сол кезде жұлдызбенен жерменен жалғанып тұрған екен де ордамыз. Біз оны білмегенбіз да. Шынымен бағаламағанбыз оны, сол бақтың ішінде жүріп бағаламағанбыз. Сол жерде мен нұрды да көрдім неше түрлі. Сосын келген адамдардың өзі айтатын, біз осы орнаға келсек бір түрлі бір рахат сезімге бөлінеміз. Бір сосын қонуға келіп қонып кететін тұң, екі күн үш күн сол қонып жатты да тазаратында. Сонда ол орда деген мына әулие әмбиелер сияқты сондай ойпатты жер болып, көкпенен жалғанып тұру керек екен, жерменен жалғанып тұру екен. Бұл мен соны кейіннен болса Алматыдан кеткеннен кейін Астанаға келгеннен кейін барып өзімді өзім жайсыз сезіне бастадым, түсіндім. Бұл яғни мына жатқан жерің орда деген ол Құран тұрған жер міндетті түрде сол қуатқа жалған тұру керек да. Сонан сол бастады сол жалғауды, маған соны қайттан үйрете бастады да. Сонда енді айтпаймын, ана түнде тұрамын да кейде ана Құран оқылады, зікір салып ана өзім кішкентай бөлмеде болып ғындын, түнде тұрып жарық кейінде бір дәретке шығу керек, түнде нәпілгін жарық жағып қалсам қабырғаның бәрі қаптап тұрған кәдімгі жәндіктер қаптап кететін да. Өзім таңғаламын, бір жағынан алдын кешкен шамалы өлтірдім де осы кейіннен оны аядым. Оны ой тұра берсінші деймін, таңертең күндіз жоқ болып кетеді. Бұл не құдірет? Түнде тұрамын қабырғаның бәрі қаптап, енді оны айтсаң осында жәндік бар десең ешкім келмейді ғой, қашып кетеді. Айтпаймын бірақ ана күндіз қай жаққа кетеді, сол жоқ болып кетеді да өзінен өзі. Сөйтіп жүріп кейіннен барып осындай пәтерден пәтерде көшу арқылы сонда ана келесі пәтерге көшкенде маған бір жеті міндетті түрде әуелі оған дейін маған мына ненің кілтін берді,
азанның. Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбарымен кездесіп, маған сол азанның кілтін берді. Яғни, мен азан шақырған жерде, сөз жерде бір белекше, бір құбылыс пайда болатын жермен жалған екен. Азан деген көкпен емес, жермен жалған екен де. Біз ойлаймыз, азан шақырғанда аспанға қарап, жоқ, ол азан жермен жалған екен табанның. Осында енді Алланың елшісі болған кейде өзің сахабалар айттың ғой. Мен намаз оқитын жерін белгілеп беріңіз деп. Сөйтсе сахабалардың үйіне барады екен де, сол бір жерден тұрып азан шақырады екен де, осы жерден енді намаз оқиды екен. Мен осының хикметін де көрдім. Өйткені мен анау намаз оқыған кезде кейде бір сасық иістер шығады, бір білмеймін, мана жай намазға құлаған сайын бір жаман иіс шығады да, сасық иіс шығады, жердің иісі шығады, ызаның иісі шығады. Бұл қаяқтан десем, маған айымнан көрсетті, орнымды өзгертті дейді. Орнымды өзгертемін, ол жерде болмайды. Сонда қалай, арасы бір жартақ метр нәрсе ғой, ол қалай деп. Сөйтіп-сөйтіп сонда сол анау тұрған жердің өзі бір таза болу керек екен де, осындай бір құбылыс бар екен. Сол азанның кілтін берді. Кейіннен енді ол көкпен жалғану көктен үкім түседі екен. Сөйтіп маған осындай пәтерден пәтерге көшкенде бір жеті әуел дайындайтын тұғым сол пәтерді. Ана алдынан бір жеті дайындап, онсыз жаңа Құран ашылмайды, онсыз істеймін. Сонда бір жетіңіз бір уақыттарда маған бірден көрсетеді аян менен. Енді 14 дейді табыр сандарын түседі, аянмен көрсетеді, 14 ясин оқисың, я мынандай сондай сондай ясин түседі, сол ясинді оқимын, сонан кейін барып қарасаң бір ерекше бір құлыс пайда бола бастайды. Сонда көк пен жерді сол орда арқылы жалғанады екен. Сөйтіп сол ордан енді соны таза ұстау, үйге ешқашанда мына дәретсіз, киімсіз, мүлдем жалаңбас адамды кіргізбе, ол міндетті түрде. Міне осындай, мен ол Алланың жібі ғой, мен онда былайыншада түсіріп көрсетіп жатырмын, мен сайттарды көрсетіп жатырмын, осы жердің өзінде Алланың жібі тұр. Мінекей. Осындай жағдайда енді қазір не пайда болды? Ата жолында қазір алтта кім? Айболат келді ма? Болды. Ой, ол саған қарамайды, сен де ол жүрекпен ашылдың ма? Айболат ата айтып тұр, сен пәлен атаның ордасын ашасың дейді. Болды, Айболат болады, үйіне барады, орда ашып жұрттың бәрін қара қуатты алмастыр ғой. Өйстіп қазір халықтың бәрін ата жолын адастырды. Кез келген жерде соғысын қарасаң, үйдің ішіндегі бәрінде қаламыстан жалаңаш дәретсіз өтті, бір бөлмені алады да Құран қойып, мына орда дейді. Міне, ағынса екінші қабаттан аспау керек деді. Орда, егерде қабат үйлерде орнасатын болса, ол жерден ажырап кетті, екінші қабаттан аспау керек. Ол үйге ешқашан дәретсіз адам қолысын соны жалғайтын мына еркек болу керек, ол зікірге жалғану керек, ол маңдай көз ашық болу керек. Осындай қағидалар ба? Мен осыны дәлелдеу, қалай да осыны дәлелдеп, осы ордаларды көбейту керек деген оның сәті, енді себебі неге? Келген адамдардың ішінен енді мына Нұрғисаны еркек қойын, қанша сұңқар болған, қайта тәрбиеленді, тана тазарды, енді соған енді Құранға жалғануға соны алып кетуі келді, сосын барып енді рұқсат алғанда бір осындай сәтін салды да, көршінің үйі босады, ешкім соған алып ауыстырды да, енді мен сұрасам сол мына баянсұлу баянбай атаның ордасын ашасың деді. Міне ашылды. Енді бұнда мен мақсат не істеу, қалай да мына орда деген қандай болу керек дегенді соны дәлелдеп халыққа соны көзін ашып көрсету. Яғни ол жерде баянсұлу баянбай атаның ордасы ашылды ма, ол жерде сол анау тұрған қаримолда баянбай атаның басында зиратта жұрттың бәрі емделіп жатыр, жұрттың бәрі тазарып жатыр ғой. Сондай құбылыс, хикмет сол ордада пайда болу керек. Бұрын сондайлар болған. Не бір ауылда бір ашылған ордалар керемет сондай, қыра кейін соның бәрі жоғалтып алды. Өйткені неге? Ағылмен бірге нұрдың да көзі жабылды мінекей. Мөрдің де көзі жабылды. Көрдің жабылғаннан кейін оның бәрі жасандылық, кәдімгі біздің елбасы Назарбаевтың жасанды сана деген бар ғой. Осы жасанды сана деген ата жолында да жасанды ордалар, жасанды мөр ашу, жасанды аққусын қар дегеннің бәрі толып кетті. Осылар тазарту үшін біз неге? Біз енді нақты оның құбылысы, хикметі қандай болады дегенді біз енді соны таратымыз. Бұл енді тек қана біреу емес, осыдан біз көбейреміз. Барлық біздің қазақтың барлық жерлерінде киелі орындар, киелі ордалар ашылу керек, нағыз ордалар. Сол ордадан деректер түсу керек. Сол ордаға барып халық ешқандай бұрын бір түнеп кеткеннің өзінде де сонан шипа алу керек. Сонда ғана сол деректе бәрі де дұрыс болады мінекей. Осыны біз дәлелдеуді енді Алланың бір нәрсесі себеп бастадық. Әрі қарай бұны орда туралы айтыла беретін әңгімелер көп тереңдесіп. Жалпы негізгі ендігі жұртта халыққа айту керек. Мына орда десе, орда қандай болу керек десе, ол үйдегі тұратын адамның бәрі тақуа болу керек.
баласынан бастап онда бірде бір адам мына жалаң бас жалаң аш дәретсіз жүрмеу керек. Ол бір сосын онда мына маңдай көз асылған зікірші еркек болу керек. Егер де зікір болмағандар онда еркек болмағанда қатындардың өз жинап алып мен ордасым деген оның бәрі жалған. Ондай жерде шайтан қоса жүреді. Осыны халық түсіну керек. Мінекей қаран қара қуат қоса бірге жүреді. Еркек зікір салып еркек болмаған жерде ол бірінші қағида мінекей. Еркек болу керек. Еркексіз орда болмайды. Осыған біз енді келдік. Сонан кейін ғана Құранның қағидасы, мына аққудың қағидасы оны айтылып отырып, сосын тағы бір мына ескертетін жағдай, қазір көбісі мына мен аққумын, мен пәлемет баталып бердім деп жүргендердің көбісі не істейді? Мына біреу жұмыста енді жұмыспен байланысты ол орамал тарта алмайды. Сөйтеді де үйге келеді де, сосын ортада мен аққумын дейді. Ол ешқашан аққу бола алмайды. Бір тіптен ондай тұрған мына күнделікті мына орамал тартып жүрген сондай әйелдер бар, етігін бірақ мойны ашық жүреді. Осы мойны ашық жүргенде ішінде жылан қоса жүреді мінекей. Бұның бәрі жалған. Кім мойны ашық жүретін әйел болса, ол ешқашан да аққу деген, сұңқар деген ол қасиетті ұғым. Біз осы ұғымды енді ақтап шығымыз керек. Міне ақылдың алдында. Осының бәрі жалған осыларым. Қазір аққу сұңқар деген құр мөр алған менде жалпы ол жоқ, тек атақ қана бар мінекей. Атақ бар жерде мына иманның шатағы бар мінекей. Иманның шатағы болған жерде ол жерде иман жоқ. Имансыз ол аққу сұңқар болу мүмкін емес.